Остин қаласында 70 жастағы қариялар арасында жарыс өткен екен. Пауэрлифтингтен өткен жарыс қалай, қашан, қайда өткен? Назарыңыз сюжетте. Қарағандылық 75 жастағы спортшы Дәрібай Оспанов пауэрлифтингтен әлем чемпионатында 6000 күміс медаль жеңіп алды. Қарағалды елден түрлі жастағы 960 спортшы бақ сынаған бәсекеде жерлесіміз үздік өнер көрсетіп, ел абыройын асқақтатты. Ол ақыштың Остин қаласындағы сайысқа Қазақстаннан барған ардагерлердің жалғыз өкілі. Әлем чемпионатында 70-ден асқан спортшылардың санатында өнер көрсеткен. Нәтижесінде классикадан күміс, ал экипировка бойынша алтын жүлде иеленді. Жарыс өте жақсы өтті. 46 елден 960 атлет жиналды. Бұл жарысқа бір жылдай болды дайындалғанымызға Америкаға. Мықты болды Германиядан неміз. Японец мықты болды, бірақ ол өзін күшін дұрыс нетпей баран қалып қалды. Дәрібай Оспанов Қарағанды облысы Шет ауданы Ағадыр кентінің тұрғыны. Темір жол саласында ұзақ жыл қызмет еткен. Спортпен кәсіби түрде 56 жасында айналыса бастағанын айтады. Сезім бенді жылап жердім даже, тудың астында. Сондай болды. Өткені бір жыл дайындалдық. Кеңес біреу ақ адам мақсат қой керек, соған жету керек, өзін өтірік алдамау керек. Өзіңе мақсат қойып, өзіңе задание бердің ба, соны орындауың керек. Кейіпкеріміз үш бала тәрбиелеп, барлығында спортқа баулыған. Кенже ұлы Қараманды 13 жасынан бері өзі жаттықтырады. Бүгінде ол Қазақстанның еңбек сіңірген спорт шебері. Әлем біріншілігінде де классика бойынша жеңімпаз атанып, экипировкада екінші орын иеленген. Спортшы жарыстарда өнер көрсетіп қана қоймай, Ағадыр кентінде балаларды жаттықтырады. Ол жарыстан классикалық жаттық сығымдаудан 66 килограмм дәрежесінде әлем чемпионы атандым. 175 килограмм жаттық сығымдау көтердім. Екінші жарысты айтсақ болсақ, 28-ші мамырда өтті экипировочный жүмлежі. Ол жерде 245 килограмм көтеріп, екінші орынға иелендім. Жарыстың деңгейі өсіп отыр. Дәрібай Оспанов қыркүйекте өтетін Азия чемпионатынан Норвегияда өтетін әлем біріншілігіне қатысуды көздеп отыр.